Үкімет ұлттық қордан тағы 800 миллиард теңге алмақшы. Ұлттық экономика вице-министрі Бауыржан Омарбеков Сенаттың жалпы отырысында 2023 жылға арналған бюджет параметрлерінің болжамын таныстырды. 2023 жылы республикалық бюджеттің кірістері бекітілген жоспардан 720 миллиард теңгеге өсе отырып, жалпы ішкі өнімнің 12,1% немесе 14,6 триллион теңге деңгейінде болжанып отыр. Республикалық бюджетке қосымша түсімдер кіріс базасын ұлғайту, салықтық және кедендік әкімшілендіруді жақсарту, цифрландыру бойынша үкімет қабылдап отырған шаралар есебінен қамтамасыз етіледі, деді вице-министр. Нақтырақ айтсақ, бюджет кірісі бір жолғы түсімдер есебінен 316 миллиард теңгеге, салықтық және кедендік әкімшілендіруді жақсарту есебінен 404 миллиард теңгеге ұлғайтылмақ. 2023-2025 жылдарға арналған республикалық бюджет нақтыланып жатқан Сенат отырысында Ұлттық банк төрағасы Ғалымжан Пірімтанов елдегі төлем балансына қандай динамика көрсететінін айтты. Ұлттық банктің бағалауынша төлем балансының ағымдағы шотты профицит аймағына орта мерзімді перспективада дефицит аймағында біртіндеп ауысады. Шикізат бағасының түсуіне және импортқа деген сұраныстың өсуіне байланысты ағымдағы шоттың оң сальдосы қысқарады, деді Ұлттық банктің басшысы. Оның болжамынша экономикалық даму болжамының базалық сценарийі сақталса, мұнда сауданың есебінен тауар экспортының деңгейі қазіргі деңгейде қала береді. Қытай пандемияға байланысты саясатты өзгертті, ал шекарадағы кезек әлі сол қалпы. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев 2023-2027 жылдарға арналған республикалық бюджетті нақтылаған отырыста осылай деп мәлім етті. Инфляция қысымын бәсеңдетудің бір факторы Қазақстан-Қытай шекарасындағы логистика. Бізге Қытайдан үлкен көлемде тауарлар келеді. Шекарада неғұрлым кептеліс көп болса, кезек қапталысып, қиындық туындайтын делдалдар ақша жинайтындар соғұрлым көбейеді. Жемқорлықта соғұрлым артады. Ондай алымдар елдегі тұтынушылардың қалтасына салынады. Яғни шекарадағы ахуалды тазарту арқылы тосқауылдар мен делдалдарды қандай да бір жемқорлық схемаларын жоя отырып, бағаның әлдеқайда төмен болуына ықпал етеміз, деді Сенат төрағасы. Сонымен қатар, спикердің айтуынша, кейінгі кезде кәсіпорындардан, кәсіпкерлерден шағым жиі түсетін болған. Шекарада жүк көліктерде өте көп қаңтарылатын болыпты. Тіпті Қытайдың өзі режимді либерландырып, жеңілдетілікке қарамастан, проблема сол күйі қалып отыр. Мемлекет басшысының осы бағыттағы тапсырмасын орындайтын уақыт келді. Сенаторлар да бұл іспен белсенді айналысуға дайын. Оқу ағарту министрі Ғани Бисембаев Сенаттың жалпы отырысынан кейін мектептік басшылық лауазым иелерінің айлығы көтерілетін мәлім етті. Біздің алдымыздағы министрдің кезінде мұғалімдердің ғана емес, директорлар мен орынбасарлардың, өзге де мектеп директорларының айлығы өсетіні айтылған еді. Сол уәде орындалмаған туралы шағымдар бар. Оның себебі неге байланысты? Министрдің айтуынша, биыл мұғалімдердің айлығын арттыру шарасы толық аяқталған. Ендігі кезекте мектеп басшылығындағы лауазым иелерінің айлығы өспек. Мемлекет басшысының 2019 жылы берген тапсырмасы бойынша 2023 жылдан бастап мұғалімдердің айлығы жыл сайын 25% өсіп отырады. Биыл тағы да 25% артып, екі есе көтерілу толығымен аяқталады.